40 құбылған қаулы. Елімізде вакцина салдырудың тәртібі тағы өзгерді. Бұдан былай ковид жоқтырып көшеге шыққандарда жазаға тартылмақшы. Ашық бағдарламасы азаматтар арасында шектеу шараларын өрескел бұзушылардың артып отырғанын көрсетіп отыр. Әкімдер дауы. Павлодарда аймақ басшылары бір-бірімен соттасқалы жатыр. Ақсу қаласының жетекшісі Әшімбетов пен облыс әкімі Ысқақов нені бөлісе алмауда? Ақпарат расталды ма? Түркістан облыс әкімінің орынбасары пара алған үшін ұсталды деген мәліметке құзырлы органдағылар ресми жауап берді. Сауда саттық еркін жүргізілмейді. Еуразиялық экономикалық одақтың пайдасы зор деген сауда министрлігі отандық кәсіпкерлердің кедергілерге ұшырап жатқанын енді мойындады. Қазақстан тауарлар әртүрлі сылтаумен Ресейге өтпей қалады, ал Ресейдің тауарлары бізге оңай өтіп кете береді. Соңғы 5 жылда өзара саудадан Қазақстан 44 миллиард долларға ұтылған. Су тапшылығының салдары. Ақтаудағы бірқатар бизнес нысандарға тіршілік нәрін беру тоқтатылады. 8 су тұщыты қондырғысы бар. Олардың 5-еуі ескі. Тұрғындар ауыз сусыз қалмай ма? Алда айтамыз. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері және мен Қайырбек Баймырза күннің басты жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Кеш жарық. Керекуде әкімдер дауы ушықты. Аймақтағы моно қала саналатын Ақсудың жетекшісі Нұржан Әшімбетов облыс басшысы Әбілқайыр Ысқақовты сотқа беруде. Экс-мәжіліс депутаты Әшімбетов Ақсу қаласына биыл ғана, яғни 22 қаңтарда әкім болып тағайындалған. Бірақ арада 3 ай өтпей жатып, 1 сәуір күні облыс әкім оған сөгіс жариялапты. Мұны өкпесі қара қазандай болған Әшімбетов әлеуметтік желіде өз әйгіледі. Жазбаға қарағанда аймақ басшысы оған 1-90-да Ақсудың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштеріне қол жеткізу міндеттерін орындай алмады деген кінә тағып, тәртіптік жазаға тартуға бұйрық шығарыпты. Бұған шамданған қала жетекшісі Ысқақовты сотқа беруді жөн деп тапқан. Бізде экономический показательдер зауыттың көрсеткішілері. Моно қала болғаннан кейін 80% олардың көрсеткішілерді бізге байланысты. Бірақ олар үлкен компания болғанда, олар бізге жауапты емес. Маған сөгіс жаралған именно осы зауыттардың көрсеткіштері болды. Екіншіден мен 2 ай ғана істедім. 2 айдың ішінде менде сондай мүмкіншілік болған жоқ осы показательдерді түзету немесе облыс әкімімен шартқа отыру осындай көрсеткіштерді мен жөндеймін, жасаймын деп. Сондықтан соған келіспей жатырмын. Облыс әкімінің үстінен түскен арызды сот әлі қарауға алмапты. Заң бойынша 5 күн ішінде шешім қабылдануы тиіс. Бұл жыл басталғалы бері Әбілқайыр Ысқақовтың үстінен сотқа түсіп отырған екінші арыз. Бұған дейін көлік және автомобиль жолдары басқармасының бұрынғы басшысы Ринат Қойсоймасов жұмыстан негізсіз шығарды деп шағым берген. Алайда арыз қанағаттандырылмады. Ал есімі соңғы уақытта жиі айтылып кеткен Түркістан облыс әкімінің орынбасарына қатысты жаңа ақпараттар шықты. Мейіржан Мырзалиев ірі көлемде пара алғаны үшін ұсталды деген мәліметке бүгін антикор ресми жауап берді. Бұл хабардың шындыққа жанаспайтынын айтқан сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі шенеуніктің күдікті ретінде танылмағанын растады. Ал Мырзалиевтің өзі қазір ауруханада жатыр деседі. Мырзалиев Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өндірісіндегі қылмыстық іс бойынша қорғауға құқығы бар куәгер ретінде шақырылды. Ол күдікті ретінде танылған жоқ. Оған қатысты бұлтартпау шарасы таңдалмады. Өзге ақпарат қылмыстық іс жүргізу кодексінің 201-ші бабына сәйкес тергеу мүддесіне сай жарияланбайды. Адам өлімімен аяқталған жол апатына қатысы бар деген Өскеменнің экс-әкімі ақыры министрліктен де қуылып тынды. Қуат Тұмабаев сауда министрлігінде экспортты дамыту департаментін бір ай бойы басқарып келген. Бірақ қызметтен Тұмабаев мамырдың 11 күні өз еркімен кетіпті. Ал бұған дейін экс-шенеунік Нұр Отан партиясының беделін түсірген үшін мүшеліктен шығарылған. Дәл сол кезде министр Бақыт Сұлтановқа Тұмабаевты қызметінен қуу туралы ұсыныс хат та жолданған. Есте болса, осыдан 3 жыл бұрын Қуат Тұмабаевтың жүргізушісі мас күйінде көлік айдап кісі қағып өлтірген болатын. Сорақысы Өскеменнің бұрынғы басшысы оқиға орнынан басқа көлікке отырып ізін суытқан. Кейін Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов оның мұндай жоғары лауазымға лайық еместігін айтып қызметінен босатты.
3 400 000 теңге. Бұл ел шенеуніктері төлеген айыппұлдың сомасы. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің баспасөз қызметі таратқан мәліметке қарағанда, құзырлы орган әкімшілік заң бұзғандарға қатысты 102 хаттама толтырған. Оның дені шенеуніктердің рұқсат беру мерзімін бұзуы және ешқандай негізсіз рұқсат бермегендері үшін толтырылған екен. Соттың шешімімен 54 лауазымды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оның 12-сі орталық мемлекеттік орган қызметкері болса, 42-сі жергілікті атқарушы органда қызмет ететіндер. Атап айтқанда, мәдениет және спорт министрлігі, туризм индустриясы комитетінің төрағасы және оның орынбасары, әділет министрлігінің департамент директоры, 8 орталық мемлекеттік органның бөлім басшылары мен Жамбыл облысы, Қордай, Мойынқұм аудандарының әкімдері бар. Саудагердің түбіртек бермегенін хабарлаған адамға сыйақы беріледі. Мұндай тәртіп 28 мамырдан бастап күшіне енбек. Үкіметтің бекіткен ережесіне сәйкес хабарлаушы жеткізген фактілер расталған жағдайда 1000 теңге төленеді. Ал кәсіпкер әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Мемлекеттік кірістер органы талапты бұзу деректерін мобильді қосымша арқылы қабылдайды. Онда деректер растайтын бейне жазба тіркелуі шарт. Сонымен қатар кәсіпкердің толық мекенжайы және өтініш берушінің аты жөні ЖСН нөмірі көрсетілуі керек. Факт рас болса, ақша 15 жұмыс күні ішінде ақпарат жіберушінің ұялы телефоны аударылады. Мұндай сияқына қаржыландыру республикалық бюджеттен жүзеге асырылады. Өзге де ақпараттар, спутниктің екінші дозасын қазақстандықтар 21 күннен кейін салдыра алады. Елдің бас санитары қаулысына тағда өзгеріс енгізді. Енді ресейлік екпенің ақырғы компонентін 45 күн өткесін егу міндетті емес. Ал ковид жұқтырып көшеге шыққандарды қатаң жазалау тапсырылды бүгінгі үкімет отырысында. Саят Ермек жиында тыңдат, егжей-тегжейін айтып беруге дайын. Кеш жарық, Саят, бас санитардың сан құбылуына не себеп? Қайырбек, біздің үкімет сан қабылудан алдына жан салмайды ғой. Бұл жолы депутаттардың елдің басын қатырмаңдар дегені әсер етсе керек. Есте болса, мамыр айының басында Ерлан Қиясов спутниктің екі дозасының арасындағы интервалды 45 күнге дейін ұзартты. Ол аз болса, аралықты 90 күнге, яғни 1,5 айға дейін созуға рұқсат берді. Ізінше Бұқара екінші инесін салдыра алмайды ал болды. Министрлік жазбаша өтініш жазып, 21-ші күні салдыруға болады деді. Қысқасы, халық әбден шатасты. Цойдың министрлігі болса, есін енді жиып, бір байламға келді ау әйтеуір. Внесены изменения в постановление главного государственного санитарного врача. Бірінші дозаны алғаннан кейін 21-ден 90 күнге дейін аралықта Спутник V вакцинасының екінші компонентін салдыруға болады. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулысына осындай өзгеріс енгізілді. Осылайша азаматтар бірінші дозаны алғаннан кейін араға 21 күн салып, екінші дозаны ала алады. Айтпақшы, кеселге қарсы толық егілгендердің үлесі 8%-ға енді-енді жеткелі тұр. Екпенің екі компонентінде алғандар 778 мың адам әзірге. Мамырдың 14-ді Қарағанды фарм кешеніне 1 200 000 доза спутник V субстанциясы жеткізілген. Ол құтыларға құйылып таратылып жатыр деді Цой. Айдың соңына дейін Қазвактың да кезекті партиясы күтілуде. Ал ковидпен ауырып жүріп карантинді бұзғандарға қатысты бақылау күшейтілмек. Вице-премьер Ералы Тоғжанов оларды қаттан жасалауға баса мән беруді тапсырды. Ашық бағдарламасы азаматтар арасында шектеу шараларын өрескел бұзушылардың артып отырғанын көрсетіп отыр. Сондықтан бұл бағытта денсаулық сақтау министрлігі, әділет министрлігі мен және бас прокуратураның бірге санитарлық режимді бұзушыларға қатысты тиісті әкімшілік шараларды қолдану механизмдерін пысықтау қажет. Осындай шараларды қазір қолға алсақ деген ниет бар. Рахмет. Ашық қосымшасы іске қосылғалы науқас екеніне қарамастан қоғамдық орындарға барған 1800-ден астам қызыл, 1400-ге жуық сары мәртебелі азамат анықталған. Ал 12 мамырдан бері қосымша Елорда әуежайына ендірілді. Содан бері 37 науқас ұшаққа отырмақ болған. Ашық қосымшасы жауапсыз отандастарымыздың аз бөлігін ғана әшкере етіп отыр, Қайырбек. Ал әшкере болмағандары қаншама? Эфир тізгіні өзіңде. Түсінікті, рахмет. Еске салайын, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Саят Ермек. Алты жалғастырамыз. Еуразиялық экономикалық одақта шынында да кедергілер бар.
Ұйымның пайдасы көл көсір деген сауда министерлігі енді осылай деп ойын өзгертті. Заң бойынша шегара ашық болғанымен іш жүзінде еркін сауда саттық жоқ. Осы мәселелер үш күннен кейін президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өтетін одақтың жоғарғы кеңесінде айтылама жоқ па? Оны әріптесім Арай Сүгірбайдан сұрап білейік, ол дәл қазір бізбен байланыста. Арай, сонымен осы проблема жоғарғы деңгейде көтеріле ме? Қайырбек, одақтың кемшін тұстарын бұған дейінгі жиында Қасым-Жомарт Тоқаев тізбелеп берген болатын. Әсіресе кадрлық мәселеге ерекше тоқталды. Президент комиссия мүшелігінде 5 мемлекеттің де азаматы болуын және оларға бірдей жағдай жасалу қажеттілігін айтқан. Ал осы жолғы басқосуда президент одақтағы кедергілер жайын ортаға салады деп күтілуде. Сауда министрлігінің мәліметінше бірлестік аясында бұл жоқ емес, бар, кейбір жерде тіпті жасырын жүреді. Юридически мы открыли таможенные границы. Кеден шекараларын заңды тұрғыда біз аштық. Алайда арасында мемлекеттер өз өндірушілерін қолдауға тырысып, белгілі бір кедергілерді қояды. Осылайша ішкі өндірушілеріне басымдық береді. Әрине, бұл экономикалық одақ идеясының қарама-қайшы. Біз күресіп жатырмыз. Вице-министрдің сөзінше, Қазақстан 2016 жылдан бері кедергілермен күресіп келеді. Бүгінде мәселенің 83% шешілген, бірақ одан көл көсір пайдаға кенелмедік. Инбизнестің зерттеуі бойынша соңғы 5 жылда саудадан 44 миллиард долларға ұтылдық. Ал Ресей мен Беларусь мемлекеті керісінше табысын еселеп отырған. Сарапшылардың сөзінше, басқа одақ елдері талаптарын күшейтіп, Қазақстанның тауары стандартқа сай емес деген сылтауларын жиі айтады. Ал еліміз ондай тәртіпті орната алмай отыр. Себебі бізде стандарттау мен сертификаттау институты дамымаған. Одақтың шындығын айту керек, қазір ешқандай экономикалық тиімділігі болып тұрған жоқ. Нақты Қазақстан үшін. Шекарада өте көп деген қазақстандық тауарлар әртүрлі сылтаумен Ресейге өтпей қалады. Ал Ресейдің тауарлары бізге оп-оңай өтпете береді. Ең бірінші кезекте осындай мәселелерден шешім табу керек деп ойлаймын. Биыл Қазақстанға Еуразиялық экономикалық одақты басқару құзыреті беріліп отыр. Осы орайды пайдаланып, оң өзгерістер орын алады деген үміт басым. Ал осы жолға кезекті басқосуда мемлекет басшылары 15 мәселе талқыламақ, соның екеуі шағын құрамда қаралады. Менің бар айтпағым осы. Қайырбек, сөз тізгінін өзіңізге бердім. Маңызды мәліметтеріңізге рахмет. Арай Сүгірбай бізбен байланыста болды. Инвестиция тарту жұмысын сылбыр жүргізіп жатқан өңірлер белгілі болды. Қара тізімде Атырау мен Батыс Қазақстан облыстары алда. Қаңтар-сәуір аралығында мұнайлы өңір капиталға қаражат тартуды 37%-ға түсіріп алған. Ал Батыс Қазақстан бірден 40%-ке, 4 өңір керісінше көш бастады. Оларда өсім 30%-дан жоғары. Өзгелерінде оң динамика байқалады. Қалталылар үшін ең тартымды сала өңдеу өнеркәсібі. 4 айда оған құйылған ақша 112%-ға артқан. Екінші орында ауыл шаруашылығы, топ 3-тікті құрылыс секторы түйіндейді. Ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиевтің сөзінше, бүгін Қазақстанға биыл 19 миллиард доллар тікелей шетелдік инвестиция тарту жоспарланып отыр. Елімізде 3,5 мың кредит беру субъектісінің қызметі тоқтатылды. Микроқаржылық ұйымдар лицензиялау бағдарламасынан өте алмай қалған. Оның ішінде 1700-ге жуық ломбард, 1000-нан астам несиелік серіктестік, 68 микроқаржы ұйымы мен 27 онлайн кредиторының жұмысы тоқтаған. Бұған дейін мемлекет басшысы несие бойынша шекті мөлшерлемелерді азайтуды тапсырған болатын. Осыған сәйкес микроқаржы ұйымының меншікті капиталына қойылатын талап 30 миллионнан 100 миллион теңгеге дейін күшейтілді. Сондай-ақ сыйақының шекті мөлшерлемелерін және борыштық жүктеменің коэффициентін сақтауға құрылтайшылар мен басшы қызметкерлердің біліктілігіне қатысты талаптарды қатаңдатылды. Айта кету керек, микроқаржылық қызметті лицензиялау ісі енгізілгелі жалпы 976 рұқсат қағазы берілген. Қыстан қысылмай шығамыз деген үкімет басшылығы биыл жылыту маусымында проблемалар болғанын мойындады. Оған бірнеше себепті де атады. Апаттардың жиілеуі, қазандықтардың істен шығуы, тұтынушылардың коммуналдық қызмет алдындағы қарыздарының өсуі мәселені ушықтырған көрінеді. Дей тұрғанмен үкімет келесі қысқа сақадай сай боламыз деп тағы уәде беріп отыр. Жылда айтылып жауыр болған проблема тағы қайталанбасына кім кепіл? Келесі бейнематериалдан білейік.
Жыл сайын қыс біткенде үкімет ешкімді үсітіп алмағанына, жылу қазандықтарын қатырып алмағаны шүкір етіп есеп береді. Бірақ бұл қытымыр қысын оңайға соқпағаны мойындады. Алысқа бармай-ақ Теміртау халқының қыста жылусыз дірде қаққаны бар. Маусым бойы ләммейм демеген үкімет мәселеге қатысты былай деп отыр. Соңғы жылдары Қарағанды облысында ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының екінші жылу электр орталығы қазандықтарының нашар техникалық жағдайына байланысты жиі істен шығуы салдарынан Теміртау қаласының тұрғындарында жылу энергиясының тапшылығы орын алды. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына екінші жылу электр орталығында 7-ші қазан құрылысын жеделдету, сондай-ақ екінші жылу электр орталығын жаңғыртудың перспективалық жоспарын әзірлеу қажет деп санаймыз. Мұндай проблема Түркістан облысының Кентау қаласында да кездесті. Өңірдегілер қыста жылусыз ғана емес, жарықсыз да отырды. Себебі электр желілерінің темір бетон тіректері бірінен соң бірі құлап, салдарынан 83 елді мекен тас қараңғыда күнелткен еді. 13-14 наурызда облыста өте сирек кездесетін табиғи құбылыс болды. Нөсерлі жауын жауып, артынша бірден аяз ұрды. Соның арқасында мынау электр желілерге мынау суретте көрсетілгендей мұз қатты. Диаметрі 5-6-7 сантиметр мұз қатты. Кейіннен жел тұрды. Соның салдарынан темір, бетон бағаналар қирады. Жалпы облыста 5491 бағана құлады. Бұл облыстағы бағаналардың 20%-дай болады. 95 елді мекен, 35 мың абонент жарықсыз қалды. Кейбір өңірде жарық пен жылудың болмауына тұтынушылардың өздері кінәлі дегенге келтіріп отыр. Себебі коммуналдық қызметтер алдындағы берешегін өтемейді. Мәселен, энергия өндіруші компания алдында борыш 7 миллиард теңгеге жеткен, көмір үшін 1 миллиард қарыз бар. Тұтынушылардың коммуналдық қызметтері үшін дебиторлық берешегін төмендету және энергия өндіретін ұйымдардың отын жеткізушілердің алдындағы берешегін өту бойынша шаралар қабылдансын. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен Қызылорда, Маңғыстау облыстарының әкімдіктері дебиторлық берешектің өсіп жатқанына назар аударсын. Осы жолы да үкімет келер қыстан қысылмай шығамыз деп уәде берді. Уақыт оздырмай келер айдан бастап жылыту маусымының жоспары бекітілмек. 42 басталмай білім беру мекемелерінде толықтай әзірлік жүргізіледі. 15 қазанға дейін әлеуметтік нысандар мен барлық тұрғын үйлер жылуға сақадай сай дайын тұрады деді үкіметтегілер. Шолпан Амантай, Арай Сүгірбай, Атамекен Бизнес телеарнасы. Ақтауда қоғамдық моншаларға су берілмейін деп жатыр. Автожуу орталықтарда жұмыссыз қалуы мүмкін. Осылайша жергілікті билік су тапшылығынан бірқатар бизнес нысандарға шектеу салмақ. Ойлана келе осындай шешім шығарған шенділер бастапқыда тәулігіне 1,5 мың текше метрге дейін тіршілік нәрін үнемдемекші екен. Ал тұрғындар үшін ауыз су беру тоқтатылмайды деп сендірді. Есепке сенсе қазір монополист мекеменің тәуліктік өндірістік қуаты 42 мың текше метр. Мамандар техникалық суды пайдалануды тәжірибеге енгізуді ұсынбақ. Мәселен, 60 жылдары тазартылмаған суды тұрмыстық қажеттілік үшін пайдаланып, ауыз су тапшылығы шешілді. Қазір техникалық суды тұтыну көлемі 70%-ға дейін қысқарған. Дегенмен бұған кәсіпкерлердің өздері қарсы. Тәулігіне суды 52 мың текше метрден асыру энергокомбинатқа тиімсіз дейді кәсіпорын мамандары. Кәсіп орнында 8 су тұщыту қондырғысы бар. Олардың 5-еуі ескі. Бізде үнемі жоспарлы жөнде жұмыстар жүргізіледі. Бірақ су тапшылығын туғызбау үшін жөндеуді күзге дейін шегердік. Алматыда 2000 отбасы жарықсыз қалды. Сөздерінше бұл бірінші рет емес екен. 4 жылдан бергі қайталанып келе жатқан сол баяғы проблема. Жоғарғы қабаттағы егде жастағы адамдардың сыртқа шығуы былай тұрсын, онлайн арқылы жұмыс істеп, тіпті сабақ оқып отырған оқушыларды ешкім ойлап жатқан жоқ дейді тұрғындар. Жауаптылар бұл мәселемен қаншалықты таныс, жауыр болған жарық проблемасы қашан шешіледі? Алматылық әріптесім Арнат Дүйсен толығырақ тарқатсын. Бұл Алматыға кейіннен қосылған Наурызбай ауданындағы премьера тұрғын үй кешені. Мұнда 14 пен 16 қабатты 29 үй бар. 2000-нан астам отбасы электр жарығынан қорлық көргендеріне осымен 4 жыл болыпты. Үйлер көп қабатты болғандықтан мұнда көгілдір отын да жоқ. Сол себепті де барлығы электр қуатына байланған. Жарық өшсе тамақ істемек түгілі оқушылардың да сабағы жайында қалады деп отыр мұндағылар. Отключили 10 часов и все. Сидим без света. Есть, которые люди не оплатили. Надо отключать тех, которые не оплатили. А мы оплатили здесь при чем? Взяли, выключили. Вот из-за света даже нету воды. У нас, если вы знаете, здесь у нас только электроплита, которую можно кушать, готовить. До сих пор не кушали люди.
Жылдарға созылған мәселеден аудандық әкімдік хабардар болып шықты. Сөздерінше кейбір пәтер иелері қарыздарын төлемеген үшін толықтай тұрғын үй кешенін, яғни 2000 отбасының жарығын қиып тастайды екен. Тұрғындар болса электр энергиясын жеткізуші компаниямен жеке-жеке келісімшарт жасаспаған. Сондықтан 2000 пәтер бір есептегіш құралға телміріп отыр, дейді атқамінерлер. Сейчас они должны оценить. Құжатты қабылдап алатын орган әлі толықтай балансына қабылдап алған жоқ. Қазір олар бағалап жатыр. Содан кейін энергия жеткізуші компания келіп, әрқайсыңызбен жеке-жеке келісім шарт жасасып, дербес шот ашады. Өз кезегінде қалалық энергия тиімділік және инфрақұрылымды дамыту басқармасы аталған аудандағы электр желілерін толықтай Алатау жарық компаниясының балансына өткізіп жатқандығы туралы да айтылып қалды. Және алдағы уақытта мұндай проблема қайталанбайды деп сендірді. Арнат Дүйсен, Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы. Жаңа пәтер алған тұрғындардың түсетін шағым көбейді. Арыздардың басым бөлігі сапасыз құрылыс пен бір жылға қойылмаған инфрақұрылымға қатысты. Осы мәселелерді шешу үшін тұрғын үй құрылысының бірыңғай операторы құрылыс компанияларының жауапкершілігін күшейтуді ұсынды. Бастамада баспана салу процесіне қатысатын барлық ұйымдардың міндеттері мен жауапкершілігі қайта қаралу керек делінген. Сонымен қатар бірыңғай оператор кепілдік мерзімін ұлғайту үшін заңнамаға бірқатар түзетулер енгізуді жоспарлаған. Бүгінгі таңда тұрғын үй объектілерінің жанындағы қоршау конструкцияларына 10 жылға кепілдік беріледі. Ал инженерлік жабдықтар мен қалған нысандарға 2-3 жыл ғана. Баспаналар бірден сатылмайтынын ескерсек, азаматтар кепілдік мерзімі өтіп кеткен пәтерлерді де алады. Салдарынан тұрғындар құрылыс компанияларына шағымдана да алмайды. Алайда бұл ұсыныстарды құрылысшылар одағы негізсіз әрі бизнеске жасалатын қастандық деп отыр. Үкімет бағдарламасы бойынша салынып жатқан үйлердің сапасы, өйткені қаражат жетпейді. Екіншіден 2 жыл бұрын, 3 жыл бұрын жобаланған проекттер. Сондықтан 2-3 жылдан кейін ол ескіреді, баға өседі. Ал анау белгіленген 2 жыл бұрын белгіленген баға сол уақытта қалады. Сондықтан үкімет бөлген ақша жетпейді мына құрылысшыларға. Олар енді заң бойынша 3 жыл береді, ол жетпей ме? Қандай да қатал жасау керек. Олар жаңағы айтып жатқандар, олар үкіметке, біздің жаңағы мемлекетке, мынау біздің халыққа қарсы адамдар. Ел Қазақстан тұрғын үй құрылысы бойынша рекорд орнатпақ, бір жылда 17 миллион шаршы метр баспана салу жоспарда, оның 2,5 миллионы халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған. Осы санаттағы отбасылар үшін тұрғын үйді пайдалануға беру көлемі жылына шамамен 10 мың пәтерді құрайды. Мұндай қарқынмен жалғаса берсе, мәселе тек 20 жылға жуық уақыттан кейін шешіледі. Елде қызыл кітапқа енген жануарлар мен өсімдіктерді қорғау мақсатында Бөкей Орда мемлекеттік табиғи резерваты құрылуы мүмкін. Мұндай бастаманы Қазақстан Халық партиясының депутаттары ұсынды. Аталған ұйым осыдан 10 жыл бұрын ашылып, оған 27 миллион теңге ақша құйылған. Алайда ол белгісіз себептермен жұмысын тоқтатып, жабылып қалды. Қазіргі таңда атқамінерлер экожүйені түрлендіріп, сирек кездесетін жануарлар мен өсімдіктерді қорғау үшін бұл резерватты қайта ашу керек деп отыр. Бұған дейін жүйелі жұмыс жасай алмаған мекемеге бюджеттен қаржы бөлінбейді деп сендірді депутаттар. Бірақ резерватты құру үшін бюджеттік өтінім қарастырылып, ол республикалық бюджет комиссиясының қарауына енгізілетін болады. 2010 жылы жоба құрылған болатын, алайда ол белгісіз себептермен жабылып қалды. Қаржыда мақсатсыз жұмсалып кетті, бірақ ол кезде ақша мемлекет бюджетінен бөлінбеді. Қазір жауапты министрліктің 2021-2023 жылдарға арналған бюджеттік бағдарламасында да бұл жұмыстарды қаржыландыру қарастырылмаған. Дей тұрғанмен бұл резерватты құру мәселесі қазірден бастап қолға алынып отыр. Экожүйені жетілдіру үшін бұл өте маңызды. Уылдырық шашу маусымы басталғалы бері заңсыз балық аулаушыларға қатысты 100-ге жуық әкімшілік іс қозғалып, 1,5 миллион теңге айыппұл салынды. Балық аулауға тыйым салу кезіндегі бақылауды балық инспекциясы мен жергілікті полиция қатар жүргізуде. Керекуде өткен кезекті рейдке біздің түсірілім тобы да қатысып келді. Биыл Ертіс өзенінде балықтардың уылдырық шашу кезіндегі тыйым салу жылдағыдан ерте басталды. Жаңа ережеге сай сәуірдің ортасынан бастап мамыр аяқталғанша су айдынында балық аулауға мүлде болмайды. Соған қарамастан жасырын заңсыз түрде балық аулап суға тор құратындар толастамай тұр. Көктемде балықтар уылдырықтарын шашу үшін өзеннің жайылған таяз жеріне келеді, өйткені онда су жылы. Ал бұл сәт браконьерлер үшін өте қолайлы. Олар осындай Қытайдан шығарылатын
торларды құрып, балықтарды ұстайды. Және кей сәттерде бұл торларын алуға ұмытып кетеді, ол жылдар бойы судың астында қалып қояды. Ал бұл қоршаған орта үшін өте зиянды. Сол үшін жылда бірнеше құзырлы орган мамандары бірлесіп, таза су айдындары акциясы аясында өзен көлдерді тормен қоқыстан тазартады. Браконьерлер осы сетті құрады. Неге десеңіз, осы сеттердің арзандығына байланысты. Көбінесе осы арзандығына байланысты осы сеттерді ұмытып кетеді кісілер. Бұл сеттер жыл сайын, жыл, 10 жыл осы судың ішінде құрылып тұрады. Сосын осы сеттерге балықтар жиналады. Балықтар жиналып, осы сеттің ішінде шірейді олар. Шіріген барысында олар осы экологиялық, санитарлық нормаларды бұзады. Балыққа тыйым салынған бері табиғатты қорғау полициясы 50 заң бұзушылық әрекетті анықтап, браконьерлерге миллионға жуық айыппұл салды. Ал балық шаруашылығы инспекциясының мамандары 45 адамды жауапқа тартып, 600 мың теңгедей айыппұл арқалатқан. 180 көлем балық алынған, және де одан олардан 41 тыйым салынған аулау заттарды алынған. Олар соттың шешімен жойлайтын болады. Жылда Ертіс өзеніндегі көктемгі тыйым салу 10 мамыр мен 20 маусым аралығында болатын. Биылдан бастап ережеге өзгеріс енгізіліп, уылдырық шашу кезіндегі тыйым 15 сәуір мен 30 мамыр аралығына белгіленді. Осы кезеңде заңсыз балық аулаушыларға 30 мыңнан 60 мың теңгеге дейін айыппұл салынады. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан. Мораторийдің машақаты. Шымкентте президент пәрменімен енгізілген мораторийге байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары базарлардағы өрт қауіпсіздігі талаптарының сақталуын бақылай алмай отыр. Өткені шаһардағы бірнеше сауда орындары құжат бойынша елеусіз топ ретінде тіркеліп алған. Елдегі шағын және орта бизнесті қолдау үшін жарияланған мораторийге сәйкес ондай нысандарды 2023 жылға дейін тексеруге болмайды. Қолда бар мәліметке сүйенсек, мегаполисте 10-нан астам базар бар, олардың жартысынан астамы елеусіздер санатында. Өкінішке қарай, олар кейбір базарлар елеусіз топқа жататындықтан біз тек қана оның есебін аламыз. Тексеру жұмыстарын жүргізіп. Қазақстан Республикасының президентінің жарлығына сәйкес моратория жарияланған 2023 жылға дейін қазіргі таңда тексеру жұмыстарын жүргізбейміз. Атамекен бизнес телеарнасының тілшілері сейсенбіні осылай түйіндеді. Зейін қойтындағандарыңыз рахмет. Еске салайын, ғаламтордағы сайтымыз inbusiness.kz, әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар. Кіріп жүріңіздер, тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман саулықта, дидарласқанша.